Күні кеше әнші Әбдіжаппар Әлқожа, Қожа туралы айтып, басы үлкен дауға қалды. Қай салада болсын, руластарын көтеріп, жерлестерін жұмысқа тарту, атақты ету дұрыс емес. Әзіресе, өнер өлкесінде әннің шексіз кеңістігі туыстық түгілі тіл таңдамайды, өйткені музыка мүлде басқа әлем. Ал осы өнердің жүгін арқалағандар да бармақ басты, көз қысты деген бар ма? Толығырақ тілші бейне материалында. Өнердің өрісі кең дейміз. Алайда бүгінгі бәсеке өршіп тұрған заманда алдыңғы лектен көріну оңай емес. Топ жармасаңыз, тағы да көптің бірі боп шаңға бөгіп қалуыңыз мүмкін. Ал өнер иесіне ең әуелі атақ, даңқ керек. Сондықтан бүгінде жай ғана талантты болу аздық етеді. Хайп жасау да өзін танымал етудің негізгі кілті. Десек те, әншілер қауымы арасында трайбализм қуғандар бар ма? Өздерінің жаңағыдай батыс-батыс деп атады, шығыс-шығыс деп атады. Мен шыны керек өйтіп бөліп көрмеппін. Біріншіден, мен барлық әншілермен араласам, батысы болсын, шығысы болсын, бірақ енді ананы шығарып атыр, мынаны шығарып атыр деген емес. Мүмкін бір өздерінің көздеріне көрініп қалған бір өнерпаздар шығар, өздерінің туған жерінен кейде бір сәйкестік болып қалып атады. Кейде біреулермен танысып қаласың, қай жақтықсың? Мен есе Қызылордамын деп атады, бірін болмаса Шымкенттікімін деп жатады. Мен ойлаймын, ол былай бөліп жарып жаңағыдай неғып атпаған жоқ деп ойлаймын. Просто кейбір бір сәйкестіктер болмаса, соның өнері ұнап қалды оған. Әріптестерінің атын атап, түсін түстеп қалсам, басым бәлеге қалады деді ме? Әнші Қалдыбек Талқанбаев сүттен ақ, судан таза бола қалды. Керісінше ол тақырыпқа сөйлеуден қашқақтай берді. Десе де, таза өнермен ғана оза шабуға болады деген пікірді қолдайтын өнерлі жігіт өзінің дос-жарандарына иек артатынын жеткізді. Жалғыз өзің жүріп жаңағыдай көп жетістікке жете бермейсің ғой. Өзіңнің де достарың болады өнерде. Енді олардың да себепкерлері болып атады. Мен ойлаймын, ол жерде тек қана жаңағы барлық жерде бір ақша шеше береді деп айта алмаймын. Өйткені адамның өзінің бір жаңағы қасиетімен адамдармен араласу жағынан да өзіңді де өзіңді ұсына білетіндей деңгейде болып, өзіңнің де жаңағы ұсынған әндеріңде немесе ұсынған бейнероликтеріңде кішкене дұрыс біздің жаңағы мағынасы бар жағына болатын болса, онда мен ойлаймын, оның өзі қалып кетеді деп. Сондай-ақ өнер айдынында толқынның ағысымен ғана жүзгісі келетін әнші Қалдыбек биылдыққа бір альбом шығарып, жаңа бейнебаян түсірумен шектелмек. Енді Алла бұйырса, биыл жаңа әндерді қосып альбом жасасам ба деп отырмын. Ол біріншіден, екіншіден осы концерттік бағдарламамен аралап Қазақстанымыздың әрбір жерлерін, түкпірлерін жақсы бір бейнебаян түсіріп. Әр өнерпаздың елегені бір терінің пұшпағы, яғни қазақ өнеріне үлес қосу болғандықтан ұлт руханиятына тек адалдық танытса дейміз. Біздің міндет әншілерді даттау емес, намысын ояту ғана. Арай Жұмашқызы, Бекболат Әлімқұлов, Headliner.